аны сандыққа тыққаны асығым қайда? Асығында келмей әкелші бері бір балаларға бір ойын ойнатайық. Мәдеке сандасы, асықты. Рахмет. Балалар қараңдаршы. Мына бақ көрдіңдер ме? Апамбардың сендерге асық жинады ғой қанша. Енді сендермен бірге ойнайық. Бұл ойынның аты қар қалағай. Бұл ойынның ерекшелігінің ішінде өзгеше асық бар. Кім соны алады, сол жеңімпаз болады. Ал балалар, мен бұны шашқан кезінде бәрін бастап жинап, қолдарыңызға салып алу керек. Бастаймыз ба балалар? Ойын. Ал ондай болса, талапай, ойын басталды. Алақай, кәне балалар, жинайық асық жинаймыз. Кәне балалар. Ал балалар, сендерге осы асықты түсіндіре кетейік, е? Былай түссе алшы түсті дейді. Өте жақсы жоғары деңгейге түскені. Ал егер былай түссе ата-апасы қалай болады? Әйке деп аталынады балалар. Ал былай түссе бүк түсті деп айтамыз. Былай түсте қалай болады? Шүк деп атаймыз балалар. Ал ойымызды бастаймыз ба? Кімге теңегі осы қызыл асық түсті? Және сен бастайсың онда ойынды. Келе ғой. Ана жаққа тұрып, ана атасың. Асықтарды атып түсіруің керек. Асығымыз алшысына түсті балалар. Мергендігімізді көздейік. Ой, келе ғой асықтарды ала ғой, асығын ала ғой. Келесі. Илан, давай, стреляй. Келесі жалғастырамыз. Болмайды. Ештеңе етпейді. Рамазан мен түсіндірейін, қоятын жас кезінде есіме түсіріп бір балаларға қалай ойнайды керек екенін түсіндіріп жіберейін.